Сендермен Ержан. Бүгін мен влогымды жалғастырамын. Сіздерге бүгін бір влог, бір хабарлама ма, бірдеңе әйтеуір, бірдеңе деп қоямын. Достар, бір ғана ай, тек бір ай тегін пиар, бір ай тегін пиар. Қалғаны бір айдан кейін 100 теңге болады пиар. Бір айдың ішінде пиар жасатып үлгеріп алыңыздар. Бір айдың ішінде тегін пиар жасатып үлгеріп алыңыздар. Сол бір айдың ішінде тегін пиар жасатып үлгеріп алыңыздар. Және де, ей, қойшы, айта беремін. Сосын бір айдың ішінде тегін пиар жасатып үлгеріп алыңыздар. Одан кейін 100 теңге ғана, достар, тегін пиар. Короче, достар, сіздерге көп көп рахмет лайк басып жатқандарыңызға. Мен қазір екінші видеомды салып жатырмын уже. Енді видео менде көбінесе шығатын болады. Сол бүгінге осы бір ай тегін пиар, ал кейін 100 теңге болады. Және де сендермен болған мен, Ержан. Егер де видеомызға лайк басып, каналға жазылып кетейік. И давай, достар.